Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Құрметті оқушылар, осы видеоға лайк басып қоясыздар ма? Подписация басып қоясыздар ма? Яғни, подписация бассаңыздар, сіздер жазыласыздар. Теңеу. Теңеу дегеніміз не? Ол затты, не құбылысты, екінші зат немесе құбылыспен салыстыру арқылы сипаттау тәсілі. Теңеу сөздерді жазу. Күлдей шашы, жыландай иірмелейді. Құрандай сөзі жоқ. Я, мысал ретінде. Метафора деген не? Метафора грек тілінен аударғанда ауыстыру деген мағынаны береді. Құбылтудың бір түрі. Суреттеп отырған затты не құбылысты айқындау үшін ұқсас басқа затқа не құбылысты баулу. Метафора қыз ақкебін жаз сары. Эпитет деген не? Эпитет айқындау, заттың құбылыстың өзгеше белгілерін көрсету. Эпитет күңгірт, сұп-сұр, көр, жабайы жар, ұйқысы басқан қабағы. Теңеу торғайдай бұғу, бәйге атындай шұлғу, қос өрімдей біте қайнасқан, хайуандарша құмарланып, бейне арыстан, дай, дей, тай, тей деген жұрнақтардан бітеді. Теңеу көркемдеу суреттеуде затты құбылысты екінші зат құбылыспен салыстырып бейнелеу. Теңеу белгісіздеу нәрсені белгілі нәрсеге теңеп салыстыра суреттеу. Теңеу дай ша жұрнақтармен секілді, тәрізді, бейне, тен деген сөздер тіркесімен жасалады. Мысалы, торғайдай бүгу, бәйге атындай шұлғу, хайуандарша құмарланып, жас балаша қуанып, бейне арыстан жарқ-жұрқ етіп екеуі айқасады, жеке батыр шыққандай қан майданға. Теңеу терлігі майда ерімей, дай, дей, тай, тей жұрнақтарымен жалғану. Аллертарация тебінгі терге шірімей, тебінгі теріс тағынбай, темір қазық жастанбай. Ассонанс, ереуіл атқа ер салмай, егеулі найза қолға алмай, еңку-еңку жер шалмай. Эпитет қу толағай, ереуіл ат, егеулі найза, сын есім, үстеу, зат есім етістікпен жасалады. Теңеу заттың не құбылыстың ерекше белгілерін басқа затпен не құбылыспен салыстыру және суреттеу. Келеді желдей зуылдап, жеткізбейді шұбар ат, атқан оқтай зырылдап, жал құйрығы суылдап, алпамыс батыр жырынан. Так, эпитетке мыналарға тоқталмай қойық. Бұл бөлек. Теңеу туралы. Ақын бір затты екінші бір затқа, бір құбылысты екінші бір құбылысқа теңеу арқылы оларды салыстыра сөйлеу арқылы оқырманға өзінің бұрыннан таныс нәрсесінің таныс құбылыстарының тағы бір қырын тереңірек білуге жәрдемдеседі. Теңеу екі нәрсенің ортақ сипатын белгілерін табу, ұқсату, теңеу, дай, дей, тай, тей жұрнақтары жалғану арқылы жасалады. Мысалы, асқар таудай, дардай. Так, мыналарға тоқталмай қойық. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз.